Санаулы минуттардан кейін Астана-Арена стадионда чемпиондар лигасының плей-офф кезеңі ойыны басталады. Қазақстан чемпионы Астана Шотландияның Селтик командасымен кездеседі. Арнамыздың спорт шолушысы Ермұхамбет Мәулен ойын барысы жайында баяндауға дайын. Рахмет, Марал. Дәл қазір біз Астана-Арена стадионының маңында тұрмыз. Және санаулы минуттардан кейін осы стадионның ішінде Астана және Селтик командалары арасындағы матч өтетін болады. Бұл Чемпиондар Лигасының плей-офф сатысының ең соңғы жауапты матчы. Астана командасы, өздеріңіз білесіздер, алғашқы матчта 5-0 есебімен жеңіліп қалған болатын. Бірақ дегенменде біздің Қазақстанның чемпионы сол есені қайтарып, бүгін ең болмаса жеңіске жетеміз деп отыр. Және кеше ойын алдында жаттығу жұмыстары өткен болатын. Сол жерде анықталғандай, негізгі қақпашы Александр Мокиннің орнына дәл осы ойынға бас бапкер Станимир Стойлов, Ненад Эричті қойып отыр. Және кеше ойын алдындағы баспасөз мәслихатында біздің команданың бас бапкері Станимир Стойлов, бүгін ең болмаса келесі кезеңге өтпесек те осы матчты жанкүйерлер үшін жеңеміз деген болатын. Сонымен қатар айта кетуіміз керек, қадірмен дағайын, егер Астана командасы бүгін 5 гол айырмашылығын қалпына келтіріп келесі кезеңге, яғни Чемпиондар Лигасының топтық кезеңіне өтпейтін болса, онда Еуропа Лигасының топтық кезеңіне түседі. Ал ол кездегі өзінің қарсыластарын 25-ші тамыз күні Монакода өтетін жеребе тарту рәсімінде біле алатын болады. Ендеше менде бар ақпарат осы. Марал, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, біздің футболшыларға сәттілік тілейміз.